ешкім ешкімге жаны ашымайды оның бәрі өтірік қоғамды алдау оңайырақ болыпты қазақта айтады ғой он пәленің тоғызы тілден дейді осыны қалдырып айтуыма болар еді бірақ мен оған арым жібермеді осы өзіміз сынайтын нәрселерді ішінен барып өзгертуге ат еш уақытта оны сыртынан жамандаған жоқ. популизмге жағымпаздыққа жасандылыққа өз, сен сол жаңағы клоундармен жүре берсейші жүйе кінәлі анау кінәлі деп жүйе бірден өзгермейді хайп болатын тақырып болмай қалды ма бұл сұрауы бар ютуб арнасы конституциямызда жазылғандай биліктің бастауы халық ал жұрттың жанай айқайы мен ел талабы әркес біздің назарда себебі әр қазақтың сұрауы бар бүгін сұрауы бар алаңында біз есен елеукенге сұрау салатын боламыз ассалаумағалейкум уаалейкум ассалам қал жағдайыңыз қала қатты бастадыңдар әйтеуір жақсы шүкір енді әр қазақтың сұрауын түген деп жүрген жайымыз бар сол сұрауды сізге де салғалы отырмыз ашық өткір ойларыңызды айтады деп ойлаймыз шамамыз кегенше. жақсы біз бастайық жалпы енді фейсбукте соңғы уақытта көп аса саясат туралы жазып жүрсіз жалпы бұған дейін де жазып жүрмін иә негізі бірақ соңғы уақытта белсенділігіңіз күрт артып кеткен сияқты жалпы бұл сұраққа мен ораламын жалпы саясатпен сен айналыспасаң саясат сенімен айналысады дейді ғой қазір біздің өмір сүруіміздің өзі саясат жалпы саясат демекші біздің елімізде президент сайлауы өтеді ақш та республикашылдар мен демократшылдар екіге бөлініп алып сайлаудың көрігін қыздырады ол жақта сайлау деген үлкен шоу әуелі штатты өтеді бір жыл бойы әр кандидат осы елді қайда апарамын нақты өзінің бағдарламаларын ұсынады біздің елде де сайлау өтеді бірақ тым бізде тоқаевқа қарсы келетін бір кандидат жоқ деген ойды санамызға сіңдіріп жатыр жалпы расымен жоқ па осы 17 миллион 19 миллионның арасынан бір кандидат шықпайды дегенге сенесіз бе негізі америка құрама штаттарымен салыстыру әлі ертелеу иә әрине біз, біз айтамыз ә, сөзі жаңағы жылға артқа қарасақ отыз жыл алға қарасақ деген әңгімелер айтылады ғой негізі ә, ә, бұл сайлаудың өтетіні де өте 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 бір алдын ала белгілі болған сияқты ә, мен бір байқағаным бұл сайлауға түсетіндер ә, партиядан ешкім түскен жоқ көбінесе ә, бір қоғамдық ұйымдар сондай бір кішкене көрсетіп жатыр иә жаңағы нәтиже белгілі болады мынадай болмайды деген әңгіме бұл жерде жалпы қоғамның өзі де бір қызығушылық арттыру керек сияқты көп жағдайда мысалы неге шықпасқа деген әңгіме ғой мен мысалы нақты бір кандидат мынаны шығару керек еді мынаны шығару керек деген сияқты мен жаңағы әртүрлі пікірлерді естимін Ө, бұл жерде енді алдындағы бір заңға енгізіп қойған ғой жаңағы бес жылдық иә неде мемлекеттік қызмет ә, мемлекеттік қызметтеде болу керек бірақ енді бұның бәрі уақыт өте келе бұның бәрі жойылатын шығар Ө, тағы да бір мүмкіндік беру керек деген әртүрлі жаңағы пікірлер бар Ө, мен басында менде ойлайтынмын мен де, ойлайтын де осыған келген кезде неге осылай жасалады неге былай жасалады деп іште біраз жаңағы алай дүлей бір ойлар пайда болатын еді бірақ ә, ә, қазіргі жағдайға қарап отырып енді ә, шында да ондай ойлар болады ол ә, адамдар жалпы саяси мәдениет қалыптастыру керек бізде әлі күнге сол мәдениет жетпей жатыр кейде айтамыз ғой жаңағы ә, жүйе кінәлі анау кінәлі деп жүйе бірден өзгермейді жүйені өзгеруге барлығымыз ат керек оған тек қана қоғам емес оған те оған қарапайым адамдар да ол жерде жүрген үкіметтік емес ұйымдар да осыған белсене атсалысу керек бізде әлі күнге шейін і ә, жауапкершілік жоқ ә, сөздің ашығы кейде бір мынаны жаса мынаны жасау керек деген өздігінен шығармайды біреуге -бі арттырып қою әлі күнге шейін бар енді бұны қалай жолдан шығамыз деген әртүрлі әңгімелер айтылып жатады бірақ нақты сол жаңағы әркім өзінің жұмысына қатысты жауап беретін болса бұл сұрақтарға жауап табылар еді бізде көбінесе сұрақ бар жауап жоқ жау. мен өзіме батысты мысалы үшін жайдарманда жүрген жастарға нақты жауап бере аламын мен де бір кездері саясатпен жаңағы ауырып неге бұлай болып жатыр мысалы орысша сөйлейтін қазақтарды көрсем кәдімгі кірпідей жиылып сондай ойда болған бірақ қазір онымен кішкене ә, мойын ұсындым және бұған өзім атсалысуым керек деген салыспасам бұл шешілмейді сондықтан да мен де өзімнің жаңағы ә, өзімнің күшімді осыған арнайын деп солай шештім енді кандидаттар сөздің ашығы керек бұл жерде кандидаттар табылмайды емес табылады бірақ ол кандидаттар бір белгілі бір саяси оқиғалардан кейін пайда болу керек па әзір мен ондай кандидаттарды көріп тұрған жоқпын сөзің ашық. негізі мысалы алдыңғы сайлауда да енді әміржан ағамыздың қалай болып кеткені сол кезде оппозициялардың бір бірімен бас қоспауы мен үшін ол енді тақырып түсініксіз жеке жеке көпшілігін танимын көпшілігін құрметтеймін бірақ енді да бір қазір бір өткенде бір пост жазған, бір өлера кезең я мына жағы емес ия ем, мына жағы емес сондай бір жағдайда тұрған жағдайымыз бар ғы. енді жайдарман жастардың ойын сауық алаңы емес үлкен қоғамдық институтқа айналды сіздің шәкірттеріңіздің бір миллионнан астам кейбіреуінің аудиториясы бар иә бір миллионнан астам ә, таза жайдарманнан шыққан отыздан астам адам бар иә енді қазақта айтады ғой он пәленің тоғызы тілден дейді олардың сол аудиториясының алдындағы жауапкершілікті қалай сезінетінін мен айта алмаймын өйткені оларды оқымайды екенмін иә yeah. бірақ мен сұрайын деген, мысалға қазір сайлауға кім көрінген түсіп жатыр қоғамдық ұйымдардың атынан аты жөнін халық білмейді танымайды енді сіз халықтың арасында жүрсіз артыңызда үлкен электорат бар есен елеукен неге сайлауға түспеді неге осы өзіміз сынайтын нәрселерді ішінен барып өзгертуге атсалыспаймыз ә, негізі ой болған бірақ сайлау емес ә, мүмкін кішігірім бір ә, сондай ұйымдарға ма мәслихатқа ма ә, мәжіліске ме деген ойлар болған праймеризге де түсемін дедім бірақ дегенмен оған ә, кішігірім ә, дайындық керек болды Үхым. дайындық қаржылай емес басқаша емес себебі дәл қазіргі жаңа президент сайлауына деген оған бір алдын ала бір жаңағы бір этаптардан өту керек шығар менде ондай ойда болған жоқ және оған үлкен бір жұмыстар керек ал енді келер жылғы парламентке осындай ұсыныс түсіп жатыр неге түспеске деген әңгіме де болыпжатыр Ә, жалпы тек қана мен ол өзімнің идеям емес осы мені қолдайтын яғни біздің филиалдар бар өкілдіктер бар осы жерден қаншама азаматтар өсіп шықты солар биылғы жылы біраз ә, осы туралы әңгіме айта бастады яғни бізде ішкі қоғам яғни біздің ұйымда сондай әңгімелер болып жатыр енді ә, көп жағдайда ә, жаңағыдай зеленский ә, не болғаннан кейін ә, президент болғаннан кейін барлығы шықты неге бізден шықпасқа деген сияқты ол бірақ зеленский ол күні пайда болған жоқ қой оған бір 15 жылдай уақыты кетті оны киноға түсірді дайындады дайындады ол әрбір оның жаңағы шоуының соңында әңгіме айтылды И, жалпы украинаның жаңағы жалпы қоғамы бізден бөлек қой бұл жерде екеуін екі түрлі қарауға болады олар европаға жақын біз мына жақта біздің екі алып көршіміз бар дегендей деген, көңілге қараймыз деген сияқты -м -м. содан кейін жалпы Ә, Надай жағдай болып жатыр да мысалы бір пікір білдіресің ғой бір осы туралы әңгіме айта бастасаң әлеуметтік желіде ә, кейбір оқырмандарымыз сен сол жаңағы клоундармен жүре берсейші ә, саясат сен не тең деген әңгімелер болып жатады кейде осыған бір кішігірім қарның ашып қалады себебі ол клоун болсын ойыншы болсын ол спортшы болсын, болсын бәрібір осы елдегі жағдайды айтып тұру әрбір азаматтың міндеті және соған жұмыс жасау керек мен ә, енді Ө, тіпті бұл сайлауға түсу бірдеңе деген менің ойымда болған жоқ мүмкін уақыт келгенде көреміз енді болашақта бір шынымен осындай бір қажеттілік туындап жатқанда ал жеке өз басым одан да қолынан келетін нәрсемен жүрген дұрыс сияқты деп ойлаймын әзірге бірақ халық қолдап жатса сайлауға түсіп жатсаңыз мәжіліс депутаты болуға дайынсыз иә түсінікті енді президент сайлауынан кейін бізде ә, парламент сайлау өтеді енді біз саясат туралы айтып отырмыз ғой бірақ біздің саясатта жүргендердің көбі популизмге жағымпаздыққа жасандылыққа өз. иә қазір қоғам өзгерді қаңтардан кейін заман өзгерді қазір ыыы популистердің заманы өтті мемлекетті сынайсың ба популистердің заманы өткен жоқ әлі популистердің әңгімесі жүріп жатыр фейсбукт да жалпы фейсбук емес әлеуметтік желіні қарасаң бір әдемі сөйлеп жатқан депутаттарды көресің популист екенін білесің бірақ қарапайым халық оларға оны әлі оң соңын ажырата алмай жатыр бірақ оларды қабылдамайды ғой неге қабылдамайды халық қабылдайды мысалы шетелде отырып сөйлеп жатқандары да бар осы іште жүріп бір жалпы бізді әлі күнге шейін қоғамды алдау оңайырақ болып тұр енді ішінен ажырататын адамдар пайда болып келе жатыр олар сәл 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 көбейіп келе жатыр оң солын ажырататын қоғамда адамдар пайда болып келе жатыр осы қуантады бұрын мысалы үшін бір жаңағы мысалы өз... әсіресе жастар ә... жағынан көбінесе мысалы үшін ә мемлекеттік сатып алу жөнінде кейбір фактор жөнінде бір мақалалар жазып жатыр бұл оң ә, жаңа өзгеріске алып келеді осылай тоқтамау керек шаршамау керек <сесе> менде қатысы жоқ деген әңгіме болмау керек маған қатысы жоқ деген олар ә, барынша кішкене болса да өзінің бір осыған жауап жауапкершілігі бар екенін көрсетсе біраз дүние түзеледі бірақ жай кетіп жатыр бұл біз ойлағандай жылдам емес енді қалай деген де халықтың ә, қазір көз ашық көкірегі ояу ғой кімнің ә, жылтыр сөйлеп отқаны, кімнің қызыл сөзден құрдақ құрып отырғанын бәрін анық біліп отыр yeah. сондықтан ә, популистерге саясатта жол бермеуіміз керек сынадың ба нақты бағдарламаңды айтты нақты ұсынсын дейді. осы ел біздікі жер біздікі деген сияқты менің әңгімемнің төркіні осыған yeah. келе жатыр әрине бар популистер жаңа сіздің сөзіңізге қарап отырсам өзіңізге салыстырып отырсыз ғой бұған дейінгі аралықта көп нәрсеге басқаша қарайтын едім қазір көп неге байыппен қарайтын болдым деген сияқты бұл уақыт өте келе пайда болған дүние ме иә уақыт өте келе араласасың көресің қалай көзіңіз ашылды енді сөздің ашығы керек енді бастапқы кезде осы елордаға келген кезде мүлдем басқаша жағдай еді кейін уақыт өте келе түрлі жиналыстарға қатысасың бір түрлі ортада боласын, ә, содан кейін осыны біле бастайсың бұрынғы эмоцияның бәрін жиыстырып қоя бастайсың себебі ә, қаншама бала жаңа өзің айтқандай қаншама баланың артында өзінің өзініңа ә, оқырмандары бар көрермендері бар ол балаларға енді мен былай бол былай бол деп айта алмаймын бірақ дегенмен бағытын береміз мындай болған дұрыс ә, мысалы дінге ба артық кетпе әрине мынағың мындай қыл мына жерде жауапкершілік болу керек ә, деген сияқты көп нелерді ақыл кеңес айтамыз олар да бастапқы кезде тыңдамауы мүмкін бірақ уақыт өте келе маңдайына тигеннен кейін олар сезіне бастайды ыыы ә, енді ә, қазіргі жағдайда мына ә, енді билік ауысты қазір кішігірім бір қаңтар оқиғасы бар оның алдында да бар кішігірім мына әлеуметтік желі жалпы бір ашықтық пайда бола бастады бұл жерде геосаяси жағдай бар жан жақтан болғаннан кейін бір өзгерістер пайда бола бастады сосын ә, соң соңғы кезде енді тек қана қарап отырмайсың ғой жан жақты ізденесің қарайсың әртүрлі пікірлерді қарайсың осыны айтуға болады болмайды тек қана мен барлығы да бір өзгеріс пайда бола бастағаннан кейін бір ойлар пайда бола бастайды кейде жаңағы тек жаңа қазақша сөйлеу керек тек мынадай жасау керек деген сияқты әңгімелерді бір екі ситуациядан қарап бұл кішкене артықтау екен одан да ә, осыған мындай дүние жасаса оң болады ғой деген сияқты Ө, бір ғана мысал айтайын осы соңғы кездері жаңаы жобалар жасап жүрміз күні кеше ғана жезқазғанда мысалы өзге ұлттар арасында жайдарман жасадықи ә, әр аймақтан он аймақтан келді кәдімгі олардың ойы олардың ойыны біз бір ортаға бір ортаға құлға келуге бір қоғам болуға олардың ұмтылғанын олар өзіміздікі сияқты екен көрген кезде бір көңілге қуаныш ұялатады мұндай нелерді көбейте беру керек мысалы тек әңгіме емес жаңағы бір үлкен жиналыстарда тек сол сөйлейді екен деп алып қойып тек жаңағы есеп үшін емес нақты істерге көшу керек ол нәтижесін беріп жатыр сондықтан мен соңғы кездері мысалы сұхбат алсам да ә, әлеуметтік желіде болсын көп адаммен кездескен кезде ә, көбінесе мына енді орыс тілінде деп айтайық бізде өзі қоғам солай ғой қазақ тілінде орыс тілінде сол біріктіру мақсатында осындай жұмыстарға белсене араласып жүрмін олардың ойын білем, оларды бір тартуымыз керек оларды бөлектемеуіміз керек біздің ә, тарихымыз тағдырымыз осы бір уақыт өте келе бұлар мысалы кешегі ресейден қаншама адам келді ғой сол кезде көбінесе көрініп та қалды осы ситуация көп таныстар біздің орыстар қандай ол жақтың орыстар қалай екен деген кәдімгі ара жігі ашылып кетті осындай ситуациялардан кейін біз кім екенімізді біле бастаймыз сондықтан дәл қазіргі уақытта ә, бір қоғам болуға бұл енді пафосно естілмейді пафосно деп біреу айтуы мүмкін бірақ мен соған жұмыс жасап жүрген жағдайым бар бір көргім келеді қанша уақытқа жетеді бір екі үш жылға мүмкін осыдан кейін бір Ә, нәтижесін қарау керек боладыс ә ә енді қаңтар демекші ә қаңтарда алаңға шыққан жастардың көбісі қазақ тілді иә олар жұмыссыз билікке наразы әбден қажыған сөзі өтпеген жастар ауылдың жастары ә. осы сіз енді жастармен жұмыс істеп жүрсіз біздің билік қаңтардан кейін сабақ алып осы ауылдың жастарына көңіл бөле бастады ма? Ө, басақ кезде қызығушылық өте жақсы болды қызығушылық болғанда сұрап көбінесе осындай ө, енді біз нақты сол жайдарманға соңғы кезде келіп жүрген басым көпшілігі ауылдың балдары иә yeah. yeah. бұрын сал қалаң балдар көп еді қазір сөздің ашығы керек көбінесе ауылдың балдары келеді бұл бір yeah. әлеуметтік баспалдақ яғни бір өзін бір ортаға орта табу мақсатында келетін балалар мысалы көптеген ауылдық командалар өте көп мысалы ауылда ондай мүмкіндік жоқ бірден бір көзі осы арқылы жарысқа келіп осы қаланың жаңағы өміріне адаптация жасап ары бір еркін өзінің ойын айтып кетуге осындай бір өзінің ортасын көруге ә, сөздің ашығы менде бірнеше ң әкімдіктерге ұсындық ә, сұраныс жасады барлығы бірдей емес біреулер кәдімгідей біре жұмысқа шақырып ол де басшылыққа байланысты біреулер есеп үшін алған адамдар болды яғни әкімдіктер а біреулер кәдімгідей жұмыс жасап әлі күнге шейін бізбен жұмыс жасап жатыр бұл жерде ә, мысалы алматының маңында қаншама ауылдар бар жанында олар өзін алматылық сезінбейді алматы қаласына тұрса да себебі олар мысалы қаланың ортасына келіп басқалардың өміріне қарайды да оған алмайды сосын жалпы қазіргі таңда мына әлеуметтік желі бар біз біраз енді бізде анализ жасаймыз сараптама жасаймыз келген балалардың көпшілігінде кредиті бар көпшілігі ертерек осыған жетсем екен дейді олар мысалы үшін әлеуметтік желідегі көрген өмірді басқалардың өмірін ол да менің өмірімде бар деп ойлайды бұл ары барып анықтай алмайды бұл жерде тек қана билікті кінәлауға болмайды билік те жауапты и жауапты ара жік көп ашылып кеткен ашылып та бара жатыр осыны бір ортақ алып келу керек бір ортақ дүниелер болған дұрыс ә, сосын ә, түрлі түрлі орталар керек енді біз көбінесе шығармашылық болғаннан кейін бізді ойлап қалады тек сахнаға шығып ойнап кетеді олай емес негізі мен барлық жерде сұхбат айт айтып жүрмін бұл өнер емес жайдарман бұл өмір яғни ол баланың сол ортада достар табуы бір бірін түсінісуі бірге жеңілуі бірге жеңіске жетуі демеуші табуы түнімен ұйықтамай дайындалуы ары қарай өзін ашады ә, жаңағы саморедактурасы бар ә, бұл қиындықты жеңеді ә, көбінесе келіп ойнайтын балалар сөздің ашығы бұлар өмірде қиындық көрген балалар өзінің проблемасы балалар ал егер жағдайы жақсы былай қарны тоқ балалар оған көп жоламайды олар өзінің бір жаңағы әлемінде иә әлемі бөлек сосын олардың көбісі жаңағы әке шешесі оларды шетелге оқытады басқа жерге оқытады ал мына жақ кейін қарай кетіп бара жатыр бұл жерде Ә, есеп үшін емес нақты адрестік нақты мекенжаймен жұмыс жасауды көбірек көбейткен дұрыс әлде де да болса қазір бүйтіп жылы жауып тастады бірақ әлде де да бұл проблема болашақта шығуы мүмкін жастар албырт максималист нақты қандай қадамдар істеу керек осы жастар саясатында қандай бізге реформа керек кеше алматыда ресей азаматтары көшіп келген кезде өзіміздің қазекеңдер өзіміздің ағайындарымыз сол қаракөз жастардың бәрін пәтерден тырқыратып қуып шықты бұл түнеп жүр енді далада көшеде түнеп жүрген баланың студенттердің билікке деген ызасы болмай қалай болады Осына ға? бақылауға алу керек осына алдын ала болжау керек ол мәселе мысалы үшін ақпанда басталды сосын енді қазіргі мысалы арнайы министрлік ашылды ғой yeah. ол министрлікте де осы сұрақ көлденең тұр ол азаматтармен де араласамыз түрлі жаңағы ұсыныстарымызды айтып жатырмыз негізі болашақта жалпы болашақта емес осыдан бір 4 жыл бұрын осы карантиннің алдында бәленбай жатақхана саламыз деп мысалы салынды оның көбінің негісі жоқ әлі күнге шейін дұрыс нәтиже бермей жатыр олаз жөнде... бар иә yeah, ол жөнінде мысалы үшін өткенде осы жөнінде жаңағы бір ағамыздан сұраған кезде бұл жерде жаңағы билік пен мына бизнес арасында дұрыс түсініспеушілік туаы негізі бұндай дүниелерде көп дүниені мысалы американда бағана мысал қылып айтып ғой оларды көбінесе бизнеске беру керек бизнес өзінен ыңғайлап әдемілеп алып шығады ал жоғарыдан мысалы үшін өзі дұрыс жұмыс жасап келе жатқан дүниеге билік араласатын болса жалпы тегін нәрсе тегін деп жаман үйретіп атын болса оның аяғы нәтижесі жақсы болмайды сондықтан бұл жерде ақыры осындай мәселе Ә, бізде ақпанда басталды ма сол кезде бірден бел шешіп кірісу керек еді әлді де дайындалу керек себебі кім білет қазір геосаяси жағдайға байланысты бұл кеше жай ғана мобилизациядан бір үш жүз мың ба адам келді енді көбісі кетіп қалды ғой ертең кім біледі құдай сақтасын ертең қандай бір жағдай боласын, ол миллион болып келуі мүмкін ба ол кезде қандай жағдай болады қазіргі кезде ол тек қана алматыда емес көптеген елді мекендерде осындай жағдай болып жатыр мысалы бұрын жүз елу мың теңге төлеп тұрған бала үш жүз мың төлеу керек ол бәрі қалтаға келіп соғады бұл ә, жерде әлеуметтік теңсіздік ә, егер барлығы шама шарқынша өзінің көтеретін адамдар болатын болса яғни өзінің қалтасы өзі көтеретін болса бұл жағдай көп байқалмас еді бізде ол байқалады ғой әлеуметтік жағдай халықтың сондқа да бұл қалтаға соғады ол енді ә, жаңағы үйді жалға беріп отқан адамдар түсінуге болады ол амал жоқ сол бағада тұрды қазір мүмкіндік бар неге алты айда ол кредитін жауып тастамасқа оларды тыңдасаң да олардың да өзінің уәжі бар а кейбіреулер кәдімгідей принципке барып тек қана сол бағада қалды ә, түсініксіздік түсін, өте көп тек қана бір жақты қарауға болмайды әрине қазір. сосын жастар қазіргі жастар енді соңғы мына шыққан соңғы келе жатқан балдармен көп арласамыз ғой Ә, бұрынғыдай айтсаң соған көне салмайды әркімнің өзінің пікірі бар себебі әлеуметтік желіде ол барлық ашықтықты көрген олар мысалы үшін бұрынғыдай тек сабақ оқып мынау шығып кету емес олар ең бастысы өзінің ортасын табу мақсатында ізденіп жүреді көп баланың көзі ашық тек дұрыс дұрыс, дұрыс дүниелер жасалса дұрыс бір мүмкіндіктер берілсе бір шамалы уақыттан кейін өзінің жақсы нәтижесін алуға болады енді 30 жылда біздің үкімет оқу тегін қылмай ақ қойсын сол жастардың тұратын жерін дайындап қоятын сайлап қоятын дәрежеге жетті ғой деп ойлаймын өз басым қазір көптеген ата аналардың көбісі қазақстандық университетке баласын оқуға бергенше мына польша Литвия. Бә, өте өте көп Әсіресі, шетелге жіберіп жатыр жастардың бәрін өйткені оқу ақысы бірдей жағдайы бөлек енді европада демографиялық дағдарыс болып жатыр олардың университеттері бос қалмау үшін әрине орта азиядан әлемнен жинап анау университетін сақтап қалғысы келеді олардың да білім жүйесін түсінуге болады дегенмен жаңа сіз жастардың арасында параллель жүргізіп отырмыз ғой иә yeah. біз 90 жылғы 90 жылғы ә, туылған жастармен екі мың жылдан кейін туылған енді қазір ninety oneның ек мың бестен ұр... бастап екі мың бестен бастап yeah. алайықшы жақсы табынған ә, сондай ұрпақ олардың ойы ашық сол 90 мен екі мың айырмашылық неде айырмашылық иә екі мың тоқсаныншы жылдары көбінесе ата аналары енді бізбен қатарлас қой бәрі күн көру үшін жан жаққа кетті баланың тәрбиесіне көп уақыт бөле қойған жоқ ал екі мыңыншы жылдары кішкене жағдай дұрысталғаннан кейін көбісі баланың жағдайын өле бастады сол кезде кішігірім менің көрмегенімді де, көрмесін деген позициялар бар сосын қазіргі таңда енді ұрпақты тәрбиелеп жатқан басым көпшілігі бұл ата аналар жаңағы мектепке жабады көбінесе бұл әлеуметтік желімен бала ұрпақ тәрбиеленіп жатыр ол жөнінде қаншама айтылды қаншама нестелді. енді мысалы әлеуметтік желіде түрлі дүниелер бар оны қарайды онымен салыстырады дегендей ә, жаңағы идеологиямыз бір емес деген түрлі түрлі әңгіме айтып жатыр бірақ негізі осыған Ә, қоғамға қажетті болып осылай пісіп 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 жан жақты ұсыныстар айтылып көбірек көбірек бір ортақ дүние шығаруымыз керек тек қана билік отырып алып мындай жасаймыз деген емес билікке де жақсы ұсыныстар керек ал тыңдамай ма онда әңгіме басқаша сол тыңдататындай ұсыныстар керек ол тек міндетті түрде айқаймен емес бізде айқаймен айқайлатып алып кезінде бір аналар шықты ғой мысалы yeah. шықты дұрыс түсінікті бірақ артынан осыны кәсіп қылып алған аналар көп мен бір екі рет осы бірнеше рет әкімшілікке барған кезде менің жағама жармасқан сен әкімдікпен жүр мен айтамн менде сендер сияқты жұмыс жасап жүрген адаммын деп мен ондайларды түсінген жоқпын қазір енді оны көріп отырған аналар ренжуі мүмкін ыы әліге шейін ә, кейбір жаңаы билікте отырған әкімдіктегі азаматтар бір маған тимесе екен мен осыдан аман есен өтіп кетсем екен деп өзіндік бір ыы ә, жаңағы мінезін көрсете алмай жатқан сияқты нақты жұмысқа келген кезде облыс әкімдері де облыс қала аудан болсын әйтеуір маған тиіспесе себебі қазір екінің бірі алады да ә, телефонға түсіріп салып жібереді қиратып жатыр деп мындай қылып жатыр бұрын ондайды көрмеген ғой сосын қазір осы неден бәрінен өту керек сияқты енді оны күтіп отыруға болмайды бірақ дегенмен осы этаптан өту керек оның плюсы бола ма минусы бола ма уақыт өзі ажыратып береді Есаға аға енді біз қазір ауыл әкімдерін сайлауды тәжірибе жүзінде жүргізіп жатырмыз кейбір ауылдарда өз деңгейінде өтті бірақ басым көпшілігі жоғардан өзінің кандидаттарын өткізіп жіберді иә әрине енді халық облыс әкімін өзіміз салайық деп отыр бі енді біз осындай деңгейге жетсек жаңа сіз айтқан проблемалар шешіле ме Ө... енді бірден бәрі әппақ болып кетеді деп айта алмаймын бұған да уақыт керек шешіледі шешілу керек бұл бірінші кезек біздің өзімізге байланысты кез келген жағдай өзімізге байланысты сосын тек қана өзіме демей өзгеге де үйретіп қолынан келсе дұрыс дүниелерді ә, жаңағы айтып жасап соған атсалысуымыз керек мысалы бір ғана мысал айтайын бізде ы ә... үй бар ғимарат астанада үйде жиналшасы. бір тоқсан пәтер тұрады сол жиналыс жасайды жиналыс жасаған кезде бір 15-20 адам ғана қатысамыз ең мықты болғаны бір 30 адам содан жаңағыдай мынаны алу керек мынаны алу керек мынаны алу керек деп жаңағыдай әңгімелер болады сосын сөйтіп келсеміз, бірақ чатта отырғандар бәрі жамандап шығады жаңа қатыспағандар жиналысқа біздің қоғамда да осындай мысалы үшін бір нәрсеге атсалыспайды бірақ отырып алады да бірдеңе салып жіберсең бәрі отырып алып соны жамандап шығады неге өзің сонымен айналыспайсың неге соған өз үлесіңді қоспайсың бәрі де сауатты ғой бәрінде әлеуметтік желі бар айқай емес деп қана түсіндіріп қазіргі таңда бір еститін үкімет деген шығарып жатыр барынша қимылдап жатыр бәрі дұрыс емес енді бірақ дегенмен дәл қазіргі біздің осы геосаяси жағдай болсын қазіргі уақыт бізге берііп жатқан мүмкіндік сияқты егер осы жерден әдемі алып шығып кетсек әдемі алып кеттік ал біз бір, бір бірімізден бұлға берсек онда сөздің ашығы ә, жағдай нәтиже дұрыс болмайды енді біз жаңа қазақстанды ескі қазақстанның әдістерімен ескі қазақстанның адамдарымен шенеуніктермен құра алмайтынымыз белгілі кезінде кеңес үкіметі кезінде қазақтың жауы қазақ деп қазақты бір біріне қарсы қойды байларын бір біріне қарсы қойды елшін алатайдай еркектерге Елдіктіргі... шейін өзгерді ғой иә yeah, бүлдіргісі келді енді ө, осы жүйеде сізге не ұнамайды маған ба yeah. иә жалпы расымен биліктің және қазақтың жауы кім қазақтың жауы дегенде мен білмеймін енді билікте сөздің ашығы мысалы қағазбастылық сосын жаңағы ә, нақты ә, шешетін ә, шешімдерді уақытында дұрыс шеше алмайтын ә, жалпы кадрға деген бір не болып жатыр маманға деген жаңағы билікте отырған адамға деген кішкене ә, жаңағы дұрыс адамдар әлі азырақ бар жігіттер жұмыс жасап жатыр барынша көрініпватыр ба. бірақ ол аздық етіп орындау жағынан мысалы кейде бір мысалы биылғы жылы бір дүниені орындамап едім соған байланысты бізді мысалы үшін гранттан алып тастады ну мындай берілетін тұста ол кезде ол жерде сосын біздің өзімізден де бар да мысалы бір министр немесе бір әкім немесе бір басшы келетін болса соның айналасындағы ұжым коллектив сол адамның көңіліне шығу үшін жұмыс жасайдыық жағымпаздық мысалы қазіргі президентке де жағынып жатқандар көп қой соның суретін салып соның қасында соның сонымен бірге тамаққа барғанын салып соның бірдеңесін салып ананы жаңағы популистер істейді ғой и халыққа сол халық солай дұрыс екен деп ойлап қалады сондықтан енді бұл жерде адамның бәріне кір жағуға болмайды енді жаңағы күйе жаууға болмайды ә, осындайлар көрген кезде қарның ашады сөздің мұндайлар өте көп мүмкін азаятын шығар ертең енді мен мына сайлау өтеді ә, бұдан кейінгі жаңағы парламентке сайлау шынымен қызықты шынымен бір дұрыс адамдар өтетін болса онда мен мойындай бастаймын оны ал егер ондай жағдай болмаса онда өкінішті жақсы енді жастар саясат бір тақырыптан бір тақырыпқа ауысып жатырмыз мысалға ә, КВН ді ресейде кремльдің ішінде отырған шенеуніктер ә, пропагандистер жалпы юморды иә yeah, әзілді әзілді жастар арасындағы юморды yeah. толығымен қолданады қолданады ә, политтехнология ретінде де қолданады өзіне керек кезде ә, осындай электораттың дауысы керек кезде сайлау қарсаңында сол ге восляковтың алдына путин да барады премьер министр де барады біздің елде ә, жайдарманға не президенттің не премьер министрдің барғанын көрген жоқпыз бұл неге байланысты жайдарманның сөз өтпей жатыр ма әзіл өтпей жатыр әлде ә, бізде әзілге саяси әзіл әзілдің саяси шыңда жүргендердің арасында сұраныс жоқ па қызығушылық жоқ па бұл жерде енді да байланысты енді ә, ә, бізге ұсыныспен шыққан жоқ бізде де ұсыныспен шыққан жоқпыз бірақ ә, билікте жүрген жаңағы ә, сенаттың басшысы болсын ә, мәжіліске қатысты адамдар болсын көп ә, депутаттар келеді олар ә, келеміз бір уақыт тимей жатыр деген сөз айтылды бірақ мен премьер министрге қазіргі жаңағы ә, президентімізге біздің ойынға келіңіз деп мен ұсыныс жасаған жоқпын дәл қазіргі жағдайда енді ол біздің жайдарманға уақыты бола қоймайтын шығар деп өзім ойым солай болды былтырғы жылдан бастап қаңтардан кейін оның алдында арыс болды мақтарал болды жаңағы ә, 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 соғыс басталып кетті әр жағдай болып жатқаннан кейін бір ондай бір келіңіз деп жалынып ондай шыққан жоқпын оның алдында да ондай болған жоқ әкімдердің келгені рас былайша айтқанда ә, сол кезде он жеті аймақ болса соның он он аймақтың бір әкімдері келеді жеке танимын көзқарастары дұрыс ә, билікте жүрген кейбір азаматтар келді бірақ енді ә, жайдарманға президент келмеді екен деп ол өйтіп тоқтап та қалмаймыз ұсыныспен шығармыз ертең мысалы президент сайлауы өткеннен кейін мүмкін бір мына қаңтар оқиғасы енді оның алдында да жырбыңдап шыға беру де да дұрыс емес негізі жалпы желтоқсан мен қаңтар бір кішігірім мына концерт қоюға да қатты бір көңіл көтеруге де бір сөздің ашығы өзімнің азаматтық пікірім мен өйтіп қатты шыға қоймаймын он алтысы бір онынан бастап ары қарай бір қаңтардың аяғына шейін ондайға шықпаймыз мен өзім де бір қатты тойлағым да келмейді и балалар да соны қолдайды мүмкін болашақта келер иә кім білет, ә, қазір мына соңғы жоба жасадық джей ә, батл деген сол кезде біраз адам қызығушылық танытып жатыр ойын біткеннен кейін қаншамасы хабарласты ол жерде де біраз саяси дүниелер айтылды ә, негізі жайдарман мысалы квн деген ол бастан аяқ бірінші минуттан бастап соңғы тоқсаныншы минутқа шейін тек қана әзілден яғни саяси әзілден тұру міндетті емес бірақ көзқарастар болады содан кейін неге саяси әзілдер жоғары деңгейде емес дегенде ол көбінесе ойлайтын балалар жас шағына да қарау керек 20-25 бестегі балада бір аса қатты саяси ұстанымда қат, қатты бола қоймайды иә а ә. ә, кешегідей жобаларда ол айтылды жақсы жақсы дүниелер болды тыңдайтын құлақ болса саяси әзілдерге қатты цензура қоймайсыз ба жалпы енді жоқ егер мысалы мына кісі ұры мына мына кісі мынаның ақшасын жеп қойды деген сияқты заңға қайшы емес нәрсе болса Құх. онда неге шығармасқа бірақ енді бұл жерде деңгей керек яғни соған лайықты әзіл болса оны орындауға орында рұқсат орын беремін ал отырып алып анау мынау деген сияқты соңғы кезде кешегіде де бір жаңаы жоғарыда жұмыс жасайтын жігіттер өкпелеп жатыр мына мемлекеттік қызметшілердің несі сол туралы әзілдерді төмендетіп жіберіңіздер біз мысалы үшін былтырғы жылы осы алдыңғы жылдан бастап мына құтқарушылар бар ғой иә мчс дейді солардың командасын қатыстырдық сәтті шығып жатыр біз осындай әртүрлі мына халық ә, аса бір қатты бағаламайтын мамандарға соларға жарнама жасағымыз келеді насихаттағымыз келеді алдыңғы жылы ұстаздар шықты біраз жақсы дүниелер айтылды ол әзілдер ұстаздарға да жетіп жатыр ол жерде енді кішкене мақтамен бауыздағандай қылып жеткізіп жатырмыз ұстаздардың барлығының жаңа топырлатып сенбілікке баратын анда баратын бәрін жеткізді қазір енді ондай емес қой елде кішігірім бір өзгеріп келе жатыр ғой сондықтан бұл жерде әзілдеудің де өзінің реті бар енді жастарды да тыңдау керек жан жақтан да келіп жатыр әртүрлі ақпараттар ол тек саяси әзілмен тұрып алуп болмайды себебі әр команданың өзінің стилі бар өзінің ортасы бар соған лайықты жаңағы әзілдейді мысалы тик токқа байланысты соңғы шығып жатқан бір ә, жағдайларға байланысты ә, әзілдейді мен оны түсінбеймін мысалы мен өз басым бірақ мен түсінбейді екенмін деп оны алып тастамаймын мені де жаңағы ақыл айтатын редакторлар авторлар бар мынаны халық осындай осындай деп маған дәлелдеп берсе оны жібереміз түсінікті енді ә, сіз қазақстан ұлттық корпорациясында тамаша телеарнасын басқардыңыз yeah. ә, бірақ көп тұрақтаған жоқсыз екі жыл екі жыл екі жыл былайша айтқан кезде көптемес, емес аз да нақты ортасы тамашаның директоры болдыңыз жайдарман ұлттық арнадан шықты одан кейін жетінші арнаға өтті неге қазақстаннан кетті және жайдарман неге бір арнадан түпкілікті тұрақты түрде шықпады енді бұл сұрақ өте көп қойылды біраз жерде айттық жайдарман туралы 2010 екі жылы ұлттық арнаға шыға бастадық оған деген орт евразияға шықты yeah. 31-ші каналда шықты астана арнасына шықты еларнада ә, содан тұрақ түрде 10 жылдан астам ұлттық арнада шықты mm -hmm. ә, бұл жерде сол кездегі яғни 2016-2015 жылдары басшылығы ә, дұрыс шешімдер қабылдау керек еді сал барлық жауапкершілікті бізге артпай олар да осыған кішігірім өздерінің қызығушылығын білдіру керек еді яғни бізбен бірге өсу керек еді яғни бізді өз, олар өздері өсіп бізді өсіру керек еді енді мен олардың мойнына артып салмаймын себебі қаржылық жағдайға байланысты көп жерде анау жомарттың қолын жоқтық байлайды дейді ғой мен де жылап отырған жоқпын дегенмен шынымен де сондай сол жаңағы ұлттық арнада бізбен қатар бізге ұқсас бағдарлама шықты екеуміздің арамызда бәсекелестік басталды Ө, басқа жобаларға оң көзқарас біз әйтеуір амал жоқтың мысалы жоғарыдан менде мысалы үшін жоғарыдағы кісілерге айтып осыны қалдырып айтуыма ба болар еді бірақ мен оған ә, арым жібермеді енді уақыты келген шығар деп ойладық біз зона комфортадан шығайық жұмыс жасап көрейік себебі ә, бекграундымыз бар құдайға шүкір енді халық таниды сонымен өзгеріс жасайық деп ә, былтырғы жылы 2020 жылы бізде елдегі өзгерістерге қарап бізде өзгеріске шықтық әрине кішкене сәт, сәтсіз болған тұстары да болды бірақ біз өзіміз біраз жинақталып қалдық е, биылғы жылы ә, ел арадан көрсетіп жатырмыз Ә, бұл жерде жаңағы еларна тек түсіріп береді қалған уақытта өздерінде көрсетеді ешқандай бізге қаржы аудармайды ә, өзіміз ә, бұны бір кішігірім ә, коммерциялық жағына алып кетіп жатырмыз енді бізде біраз ә, танымал балалар пайда бола бастады ә, бұлай ақылдастық олай ақылдастық ақыр аяғында еркін болғымыз келді себебі телеарнаның өзінің саясаты бар телеарнада мына әзіл болмайды мына болады мына адамды шақыруға болады мынаны жөреге тұрғыз болмайды мал туралы әзілге болмайды деген шектеулер бар ол барлық мемлекеттік арналарда бар осыны мен түсіндіре алмадым көбісіне қазіргі таңда біз еркінбіз өзің би өзің қожа ә, жаңағы инвесторлар да бар ә, демеуші болып жатқандар бар жекелей демеуші болып жатқан азаматтар бар енді біз шалқып өмір сүріп жатырм деп айта алмаймын шалқып өмір сүріп жатырмыз деп бірақ дегенмен енді әзірге жұмыс жасауға болатын жағдай енді мен ә, басында біраз ренжідім мүмкін түрткі болар ә, сол шешім шығарғанның қазір кішігірім нәтижесін көріп жатырмын ә, жаңағы бір нәрсеге бір нәрсе себепші болады дейді ғой мүмкін сол ұлттық арнадан шығып осылай бөлек кетіп бөлек жасап жатқанымыздың өзінің бір Ө, септігі тиіп отықан болар қазіргі таңда қайтып әлеуметтік желіде белсенді бола бастадық тек қана жайдарман емес бірнеше бағыттағы жобалар жасай бастадық сосын бұны креатив индустрис деп жайдарманның бөлек ұжымын жасадық оны бөлек қойдық медиасын бөлек қойдық кішігірім жұмыстанып жатқан жағдайымыз бар енді ешкімге өкпеміз жоқ он жыл жұмыс жасадық біраз мүмкіндік берді бізде өз кезегімізде ұлттық арнаға қазақстанға біраз рейтинг алып келдік біраз аудиторияны алып бардық төрт 5 жыл қатарынан жақсы рейтингті ұстап тұрдық қатарда енді қазіргі таңда мына әлеуметтік желі көбірек белсендірек адамдар көбірек сол жерден қаралым бола бастағаннан кейін біз арнамызды сол жаққа яғни өзіміздің бақытымызды әлеуметтік желіге күштеп салып жатырмыз енді қарапайым адамдар қарапайым көрермен сахнаның артында не болып жатқанын білмейді ғой иә yeah. эфирде жалтырап тұр болды сол ғана қызық ә, кейбіреулер есен елеукен жайдарманнан ә, мол табыс табады деп айтады бірақ сіз шалқып өмір сүрмеймін деп отырсыз расымен ә, солай ма бай адамсыз ба байымын, мен рухани баймын мен балаларыммен баймын мен жайдарманшылармен баймын мен, мен достарыммен баймын өз күнім өзіме жетеді бірақ менде андай бір не жоқ шалғып ана жаққа барып мына жаққа барып үй салып қос қосы машина алу деген жоқ менде ең бастысы өзімнің жақсы көрген дүнием жүрүп тұрса болды енді ол бір ә, не болып естілер эгер шынымен қажет деп тапсаңыздар ойынға келіңиздер бір ойынды өткізу мысалы астанада алматыда өткізу ол бірнеше миллиондаған қаржыны талап етеді қазір бұрын мысалы үш баннермен бір екі үш жаңағы немен ширмамен өткізе салатын ойындарға ешкім келмейді қазір міндетті түрде сахна лэд экран жарық Үмі. дыбыс әрбір қойылым оның ар жағында авторлық жұмыс жасау бұрын үш ақ адам істейтін жұмысты қазір отыз адам істейді сонда да үлгере алмай жатырмыз себебі бәсекелестік бар бәсекелестік болған жерде міндетті түрде сапаға жұмыс жасау керек деген секілді осы арқылы біз қоғамда қаншама балаға мүмкіндік бердік қаншама балаларға мүмкіндік алаңын ұсындық қаншама бала осы арқылы өзінің нанын тауып жолын ашты қаншама бала енді мына шоу бизнес бәрі қаптап кетті дейді негізі былай жаңағы актер режиссер болып жүргендер бір бар болғаны бес процентке де жетпейді негізі қалғаны өзінің мамандығы бойынша кетіп жатыр сондықтан мен баймын мен өз өзіме жетеді бай дегенде әркім әртүрлі ойлары мүмкін жаңа мен сізге оны тізбектеп айтып бердім түсінікті енді бізге ә, есен елікен келеттеп деп әлеуметтік желіде ә, сұрау салғамыз, қандай сұрақтарыңыз бар деп ә, сол кезде біздің халықтың есінде тек даулар ғана жанжалдар ғана есінде қалады ғой сіздің бұған дейін жатқан жұмысыңыздың бәрі еленбей қалуы мүмкін сіздің тұрсынбек қабатыппен байланысыңыз ә, сіз квн қабатып жаңағы көңіл тапқырлар клубын ашып алды тұрсынбекті айыптағандар да көп болды жалпы қазіргі байланыстарыңыз қалай және ер шекіспей бекіспейді дейді ол дау немен шешілді ешқандай дау болған жоқ бұл жерде телеарнаның саясаты сол кездегі иә мен түсінбеген тұстарым болды түсінбеген жақтарым болды ол жерде енді бірнеше бір екі жылда эмоциямен жүрген кезім болды Ә, бұл арқылы жалпы мен үшін мен біраз өстім ә, бәсекелестік деуге де келер енді бәсекелес болған бәсеке болған жақсы ғой бірақ дегенмен былтырғы жылдан бастап ә, жаңағы келісіп кездесіп сосын биылғы жобаларына мен бардым ол биылғы біздің жайдарманға ол келді қазір сәлеміміз түзу бұрында амандасып жүренміз енді ә, ауыл жақтың баласы ғой ел жақтың ешқандай не жоқ иә енді бір екі сұхбаттар ішіне келген кезде өз ойын білдірді а бірақ мен мен сұхбат берген кезде мен еш уақытта оны сыртынан жамандаған жоқпын ол өнерлі дарынды елдің баласы жалпы қазақтың баласы қаншама оның өзінің көрермені бар орындаушылық жағынан сондықтан да ешқандай дау болған жоқ бірақ сырт көзге мына сары қағаз дейді ғой енді жаңағы желтуха дейді солай қылып көрсетті әр нәрседен жаңағы контекстін кесіп дегендей сондай сияқты біраз дүниелер жасады ә... ортада мындай қызық болды мысалы көп жағдайда енді ортақ таныстарымыз бар ғой бәрі келіп ой олардың жасап жатқаны дұрыс емес анау мынау мынау деп әңгіме айтады да шарастырады иә бір екі үш күннен кейін қарасаң сол тұрсынбектің қасында жүреді мен біраз адамды танып қалдым осы арқылы сол қазір енді сәлем үзу ешқандай жоқ өмірде екі адамдарды көп кездестірдіңіз бе жүр ғой қалай ажыратасыз маған бір ә, бір кездесу бір екі жұмыс болды а, сосын кейде андай болады мысалы бір бала келіп тұрады да мысалы бір адам немесе бір жігіт осындай мен білем, ол ары қарай қолынан ештеңе шықпайтынын немесе оның бір басқаша жасап кететін бірақ сонда да үміт артамын Ос, мен біраз опық жедім бірақ әлде де сол жалғасып келе жатыр екі адамдар бар енді оның айтатын жерінде айтып та қаламыз араласпаймыз қазір енді бір сондай көп нәрсе ашылып кетті ғой әлеуметтік желіні қарасаң теле телеарналардың теле өзінде қандай бағдарламалар шығып жатыр біздің болмысымызға біздің ұлтымызға сай емес жаңағы келмейді біздің неге менталитетке енді бірақ соған рұқсат беріп отырған соны шығарып отырған адамдардың өзінің жауапкершілігі білсін енді енді біз бәріміз пендеміз ғой yeah. кейде ақылдан бұрын ашу алдыға шығып кетеді жаңа сіз сөзіңізде өзіммен күрестім өзімді жөндедім өзімді сынадым эмоциямды бастым деген дүниелер айтып отырсыз жалпы адам қызбалықтан кемелдікке қалай жетеді ә, қызбалықтан қызбалықта керек одан жалпы кез келген нәрседен адам баласы өту керек деп ойлаймын темекі шегіп керек емес па тастадық 100 граммдап көрдік кезінде керек болмады ма тастадық біреумен жолдос боласың бір жерге барасын, бір жерді қызық қыласын, қарайсың керек па керек емес па бұл да сол сияқты эмоцияға берілесің кейін бір екі күннен кейін қалай болғанда да онымен татуласасың себебі менде ондай бір не жоқ мүмкін бір ренжуім мүмкін бірақ мен адам баласының бет жүзін көрмей кетеді деген мен ондай принципте емеспін себебі Се, мен сондай ортада болады? өстім әке үйге ә, адам қонақтан арылмайтын еді Бізді ә, енді біз ауылда өстік қой ауылда ол бәрі бір бірін әке шешемізді таниды біздің тәрбиеміз басқаша болды да сондықтан да мен сол тәрбие арқылы келдім әрине ұм, жағы өзім туған жаңағы аудан орталығында жүрген кезде көшенің заңдылықтарын көп үйрендік ол жерде екі сөз айтса уже басқаша жауап болатын одан шымкентте оқыдым ол жерде де біраз адамдармен араластық ол жерде де біраз тұрдым соның барлығы тәжірибе мысалы алғашқы жұмыс жасаған кездегі идеяластар мысалы бір ойдағы азаматтар жиналып еді кейін қазіргі таңда нақты материалистердің уақыты келе жатыр да нақты мысалы жұмыс жасайсың соған лайықты еңбегіңді аласың бұрынғыдай идея үшін жүретін адамдар аз бірақ олар бар енді жаңағыдай жағдай мысалы зона комфортада өмір сүріп келе жатасың біреу келіп бір, бір жағынан тиіп кетсе балыққа салып бұл неге не істейді деп былай былай бір қорғаныс жасай бастайсың ғой а бірақ осындайлар жан жақтан келе бастаған кезде ақылға салу керек енді ақыл айтқан тек қана үлкендер емес жастар да болды менің өзімнің командам сөздің ашығы осы жайдарманның айналасынд ұйымдастырып жүрген жандар сөздің ашығы мен өзіммен ақылдасып олардың пікіріне қарайтын сондай адамдар жиналды бұл жерде нақты бір материалдық жағдайға емес нақты бір идеяға тоғысқан жандар болды осы арқылы мен өстім мен тек қана ә, әр жоба жасаған сайын әр маусымға келген сайын мен балаларды тыңдаймын тыңдай білуді үйрендім соңғы бес алты жылда олардың айтқанын оңға саласын, солға саласын, еш уақытта бір нақты шешім шығарып біреуін лақтырып жібермеймін ол мүмкін белгілі уақыттан кейін қайтып келіп ол өзінің минусын түсінер деген мен барлығына бірдей мүмкіндік беремін ондай жағдайлар өте көп ақыры қоғаммен жұмыс жасайсың жастармен әсіресе жұмыс жасағаннан кейін жастар көп қателеседі көп қателеспейді көп қателескенде қателеседі жалпы ол қат, бір қателек жасады деп оны ығыстырып тастауға болмайды ол мысалы бір екі команда болды кәдімгі екі жылдай кәдімгі жүйкеге тиіп анда шығып мында шығып қазір ең жақын ең бір қиындық бір жағдай болған кезде ең көмектесетін сол команда мысалы жақын болып кетті а кезінде сипап бүйтіп жүрген балдар кішкене алысырақ болып кетті сондықтан да өмір и ә, мен мына бізді жайдарманда енді сынайтындар бар жамандайтындар бар әртүрлі адамдар бар ғой енді қазір енді алды қырыққа толды жаңа қатысқандар Құландар. кезінде өте көп болды ондай нелер ә... жаңағы ренжитін тұстарым да болды бірақ дегенмен уақыт өте келе ә, сол сындар бар бірақ ә, бізде былай да қоғамда мысалы бір қазақы айтыс болсын жайдарман болсын бір әнші болсын жыр болсын бір жақсы жақсы дүниелер шықса ә, біз керісінше ә, шама шарғынша қолдап Үғым. сонымен қатар оның ара жігін жаңағы ажырататын адамдар бар ғой бірақ дегенмен соған ә, ақыл кеңес мысалы мен саған келіп сұрау бар не анау кіммен лезатся емес ербол айналайын ана жерде ананы ана кісінің ана жерін ашып көрсеңдер ол көбірек шығады деген сондай нәрсе маған көбірек керек білмеймін сендерге қандай мысалы мен сен ашылған кезде мен хабарласып айттым мынау жақсы дүние екен дедім мындай бір зерттеу дүниелерін шығарсаңдар екен дедім ол сендердің өздерің жоспарларыңда болған шығар бұған дейін бірақ дегенмен осындайлар қажет бізде алаң бос мысалы қаншама осындай соңғы кезде мына контентті толтырып жатқан қазақ тілді аудитория жақсы толтырыпватыр бірақ әр ашылмаған тұстар бар ғой салалық қаншама дүниелер бос болып жатыр мен көп жастарға соны айтамын андай шамалы икемі барларға шығыңдар айтыңдар көмектесейік халық білу керек халық көбірек ақпаратты білу керек оң солын ажырататындай дүниеге жету керек и сосын дәл қазіргі уақытта енді мен шетелмен де араласамыз күні кеше бір жоба жасаған кезде мына ресейдің біраз аймақтарын аралаған кезде ә, қазақы дүниеге деген сұраныс бар мейлі ол орыс тілінде болсын қазақ тілінде де болсын біз осыны жақсы бір деңгейге шығаруымыз керек мына контентті көбірек біз үлгі болуымыз керек бізде ә, бір еркіндік бар мына әсіресе соңғы шығып жатқан музыкада да әзілде де енді минустар бар оны жіпке тізеп жаңағы боқтап жатқан әртүрлі нүнелерді оларға барып айқайлап тиім салмай қайта керісінше ол энергиясын басқа оң позитивке шығарып жіберу керек сол кезде осындай ақылдар біздің қоғамға жетпейді енді ақылың өзіңе деген адамдар табылар бірақ дегенмен менің өзім мысалы жасым елуге келсе де кейбір жиырма жиырма бестегі бір ақыл айтқан дұрыс ақыл айтқан балалардың ақылын тыңдаймын маған ол қажет мен осы арқылы үйреніп мен осы арқылы тағы бір келесі деңгейге жетемін сұрақтардың ретінде қайып болатын тақырып болмай қалды ма жоқ негізі былай ғой қазіргі таңда иә өкелуге болады мынау неге істемей жатыр мынау халықтың жағдайы деп ол байғұстарды да есін жоғарыда отырған кейбір мына әкімдікте отырған ол қолынан келмейді оның оны жеткізе алмайды оған кейде жеткізейін десе жоғарыдағы бір не істеп қойған бар әлі сіресіп қалған дүние ол шығып кете алмай жатыр кейде бір жиналыстар болады кейде бір ойындарға бір басшылар келеді Анаған көмекшілер қаның тішеді ғой келіп алып протокол бойынша мынау мына жерге отыру керек деп сен шығармашылықпен айналысудың орнына сол анаған бірдеңе болмасыншы деп аяйсың да осындай дүниелерде кезде мен ә, менің жаңағы біздің өсіріп жатқан балаларымыз бізге келіп жатқан балалар осындай жаңағы шеңберде болмай осындай бір қатып қалған қағидалардан кетіп өзінің ойы ашығырақ болып өзінің нан тауып жаңағы бір біреуге өкпесін айтпай қай, қайта керісінше кез ортаға барып ашылып еркін сөйлеп мейлі оның сауаты жете ме жетпей ең бастысы ол өзінің оң дүниесін көрсетіп ең бастысы мемлекетшіл бұны жамандайық бұны мақтайық бұны даттайық бұл біздің ел ешкім келіп бізге келіп жалпы ана әлемде геосаяси жағдайлар болып жатыр ғой ол американың анау украина анау ресей анау ешкім ешкімге жан ашымайды оның бәрі өтірік жан ашитын өзіміз ғана сондықтан да осы қоғамды түрлендіру бір пафосын естіліп жатыр мен кезінде де осындай адам болғанмын қазір сөздің ашығы соған жұмыстанып жатырмын жақсы рахмет ес осымен сұхбатымызды аяқтайық бұл сұрауы бар ютуб арнасы конституциямызда жазылғандай биліктің бастауы халық ал ел талабы әркес біздің назарда себебі әр қазақтың сұрауы бар біздің сұрауы бар ютуб арнасына жазылыңыздар бүгінгі сұхбатпен бөлісіңіздер таратыңыздар